неке қидыру үшін шариғатымызда ла никаха илля би валиин деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисіне сүйене отыра уәлисіз неке неке емес деп ғалымдарымыз ол уәлиді некенің шарттарынан дейді. Некенің рүкіні бар, шарты бар, сол шарттарынан дейді. Ал енді кімге керек уәли? Уәли қыз баласына керек. Өйткені қыз бала кімнің ақ қараны әлі ажырата алмайды, жас, сол үшін де оның ата-анасының иесі ғой, енді уәли деген сол ата-ананың иесінің рұқсаты болу керек. Бірақ бүгінгі таңда қарап отырсақ, қыздың ата-анасы келеді, бала ер азамат келеді, үйленесің, ер азамат өйткені ақыл-есін тоқтатқаннан кейін ол өз үшін өзі жауапты болып саналады. Әрбір ісіне өзі жауап береді. Некесін қиып жатсаңыз, ол баланың да ақ-ешесі келіп жанжал шығарып жатады. Сіз неге менің рұқсатымсыз менің балам некесін қидыңыз? Мынау келінге риза болмай жатады, немесе тағы мен бұл келінді үйге кіргізбеймін деген секілді дау-жанжалдар туындап жатады. Сол үшін енді Алланың рұқсат бір бұйырмаған нәрсесін біз бұйрық қылып енгізе алмаймыз шариғатқа. Дегенмен жақсы абзалырағы ұлдың да ата-анасының келгені деп қазіргі таңда мешіттерде сөйтіп үгіттеп жатырмыз. Неге? Ол балаға да ата-анаңызды ертіп келіңіз. Сіздер бір үй құрып жатсыздар. Бұл да бір кішігірім отан. Осы ертең күні бұзылып кетпес үшін бұның іргетастарын жақсылап бекітіп алайық. Алып келіңіз ата-анаңызды. Рұқсатын сұрайық. Рұқсат па? Қыздың ата-анасы рұқсат па? Ешқандай қарсылықтар жоқ па? Мәһірін белгіледіңіздер ма? Ертең күні жаңағы одада дау-жанжал шығып жатпасын. Куәгерлер барлығын қадағалап отырып. Сол үшін де негізгі шариғатта бекіткен уәли ата-ананың рұқсаты ол қалыңдықтікі. Бірақ бүгінгі таңда жағдайға қарап отырып мәжбүрлемейміз, бірақ абзалырағы ұлдың да ата-анасын келіп рұқсатын бергені.